Co-main event. За главный бой вечера. Первый синий угол. Ему 27. Его рост 1,75 м, вес 61 килограмм ровно. Он кандидат мастера спорта по греко-римской борьбе. Кандидат мастера спорта по ММА. Представляет клуб Камчи-Кульбаева и Сыкуль-Кыргызстан. Калыс мотиватор Каната. Қызыл бұрыштағы жауынгердің жасы 30-да, бойы 175 сантиметр, салмағы 61 келі. Он мастер спорта международного класса, чемпион мира по ММА, чемпион Казахстана по греко-римской борьбе и чемпион мира по комбат-джиу-джитсу, представляющий бойцовские клубы «Намыс ММА» и «Биржар Түркістан қаласы Казахстан». Жекпе-жек, Бекзат Жасия, кезінде Ауа Спрайт титулына үміткер болған жігіттердің бірі, соңғы жекпе-жегінде тамаша бір нокауттың авторы атанып қайта оралған жайда бар. Тиісті салмақ дәрежесін таразды көрсете алмаған үшін Қалыс Қанатов жекпе-жекті басталмай жатып, бір ұпай ұтылып келе жатыр. Рефери де көрсетіп кетті. Алғашқы раунд. Қалыс Қанатов солақай. Жаман емес. Бірақ тым алыстан. Жаси әзірше қарсыласының шабуылдарын барлығын көріп тұр бұл жерде. Давит своего оппонента Қалыс. И первая попытка борьбы. О, что за это был прием такой? Я очень рискованный и опасный это было. Вот разосал, я думаю, я порву, я разрезан. Пытался через корпус бороться и провести тейкдаун. Не получилось, не хватило сил, по всей видимости. Григорий Мгрисник Гельгенде, весь Дингсдер, спорт шеверный Мюткер, Халс Ханатов, брак, бег за Джасиада, не экземпляр. Григорий Мгрисник нанял с Ханатом, сондықтан, бұл жерде Халс Ханатов не ойлаған түсініп қалды. Бірақ ұстап қаламады, бірақ тағы да. Бір шамен былай алып қарасаң, кәдімгі бір грек-рим күресіне машқара отырған сияқты. Бір екеудің күрес стиліне қарасаң. Школьный захват. Мойын жақсы. Бульдог чок, да? Иә, қазір мына жерден бірдеңе шығарылады ма? Мойынды жақсы алған. Жоқ, мойын емес. Мына тұстан жақсы көрдім. Қазір мойынды ала алмаған екен. Толықтай бастан ғана қысып ұстап алған. Врывается захвата. Бірден ауыр соққылар кетті қазір. Аяқты да бермейді. Ең оңай соққы осы жерден жамбасқа дзені салу шығар. Дзенмен соққы салу. Бэкмаунт алуға да асықпайды байқасаң Бекзат Жасия. Әуесқой ММА-де біраз тәжірибе жинақтаған спортшы, сондықтан ыңғайлы сәт болған кезде ғана бэкмаунтты алады. Әзірше ол уақыт келген жоқ. Бұны өзде сезіп біліп отыр. Тамаша, тағы да дзе, бірақ көбірек шабуыл, әлдеқайда бесінші шабуыл керек сияқты. Да, половина раунда позади тем временем и в такой же позиции находится. Жасия также продолжает атаковать. А будет ли занимать позицию бэк маунта? Я зашел сол бэк маунт алу асықты жатқан жоқ. Будет ли забирать спину? А зашел тек қана дземе соққылар ал. Қалыс Қанатов не ойластырып жатыр екен. Қандай шабуыл көздеді а зашел. Айтуғын міне қазір.
тағы да дзе. Бұл соққылар өте қауіпті. Қарсыластың тынысын тарылтып жіберуі де мүмкін. Аяқ басуын қиындатып жіберуі мүмкін. Тамаша тағы да дзені қоса бастады. Бекмаунт алуға бірде бір қадам жасаған жоқ, байқасаңыздар. Бекзат Жасия. Қалыс қанатыптың амалы қалмағаннан кейін қайта-қайта бір айналып, бір рол жасап бұлайша айтқанда. Әдіс. Заправляет ногу, будет ли здесь закрывать замок, закрыл. Мен осын айтып едім сіздерге, құрмет көрімен. Жасия нақты әдісті дәл осы бэкмаунт позициясын ала алатын білген кезде ғана жасайды. Мен еш артық қимылсыз қазір қарсылас ашылып қалған кезде жақсы жасай алды. Мойында алады ма енді? Пока что одну руку контролирует. Уақыт жетпейтінде шығар. Қалыс қанатов. Әдіс жасауға біраз уақыт керек. Жасаудың өзі қаншама уақыт алады. Дайындаудың өзі әдісті. Сондықтан бұл жерде әлде. Растягивает и работает в граунд пауде. Жалғастыра береді. Локти пошли, брат. Вход у Бекзата и все. Что? Тамаша, тамаша. Орындалған шабуыл. Шынмен де тәжірибе. Тәжірибе өте маңызды фактор. Қаншама қарсыласының арқасында тұрды, бірақ позиция алуға асықпады. Білді қай уақыт алу керек екенін, және де қылқындыру қолдан келмейтінін сезгеннен кейін міне өте қарапайым дүние жасап, қарсыласын етпетінен жатқызды. Ешбір қорған алмайтындай, және бірнеше жауап соққыдан кейін төлеген Адыкенов осымен жекпе-жекті аяқтау керек екенін аңғартқан болар. Бекзат Жасия бүгіннен бастап енді 7 жекпе-жектің 6-ауында жеңімпаз, яғни 6-да 1 деген көрсеткіштің иегері. Главного боя вечера. Боец, представляющий Бержари Намас ММА, Туркестан, Казахстан, Бекзат Жасия. Бекзат Жасия, победитель заглавного боя вечера. Ассаламу алейкум баршаңызға. Рахмет қолдауларыңызға. Алла разы болсын баршаңызға. Осы жеңіске жеткеніме әуелі Алла. Одан кейін көпшіліктің дұғасы. Баршаңызға үлкен рахмет. Осы жерде жалпы осы дайындыққа барлығына қолдау көрсетіп, демеу көрсетіп жүрген аға бауырлардың барлығына үлкен алғысым шексіз. Осы жерде Азамат деген досым отыр. Мына машина мінгізіп үй әпермесе де барлық спортсменнің көңілін тауып мотивация беріп жүрген бауырымыз. Алла разы болсын. Осындай жомарт жігіттер көп болсын. Және
Нау, осы женгісінді Айдос деген женіме арнайым бауырым. Алла разы болсын. Сенде жігіт, мәрт жігіттер көп болсын, Айдос. Бөр жардағы класс астарым, красавчик, алла разы болсын. Рахмет.